Қазір Шымкент еліміздің түкпір-түкпірмен шетелден келетін мыңдаған қонақты күтуге дайындалуда. Өйткені Шымкент қаласы тәуелсіз мемлекеттер елдерінің мәдени астанасы атанбақ. 22 наурызда ресми ашылуы болады. Жылдың басты оқиғасына дайындық туралы бүгін мегаполис әкімі еліміздің премьер-министрі Асқар Маминге есеп берді. Жұмыс сапары аясында үкімет басшысы қаланы дамыту мәселелері жөнінде кеңес өткізіп, бірнеше нысанды аралады. Ендеше сюжетке назар аударайық. Шымкент шахары ресми түрде ТМД елдерінің мәдени астанасы атанды. Енді бір айдан кейін мыңдаған меймандар мен қонақтар келеді. Қала әкімі Мұрат Әйтеновтің айтуынша ашылу салтанатын жоғары деңгейде өткізу жоспарланып отыр. Биыл Шымкенттің мәдени өмірі ерекше шаралармен есте қалмақ. Городе Шымкент в целом будет организовано 34 мероприятия международного уровня. Биыл Шымкентте осы мақсатта халықаралық деңгейде 34 іс-шара өтеді. Ашылу салтанаты 22 наурыз күні Қажымұқан атындағы орталық стадионда өтеді. Жиын барысында үкімет басшысына Шымкент қаласының алдағы жылдарға арналған кешенді даму жоспарының орындалу барысы баяндалды. Сонымен қатар сумен, электрмен және газбен жабдықтау, тұрғын үй құрылысы және инфрақұрылым тарту мәселелері де айтылды. Асқар Мамин қала тұрғындарының өмір сүру сапасын жақсартуды тапсырды. Шымкент қаласының қарқынды дамуы үшін маңызы үлкен Шымкент Сити арнайы экономикалық аймақ жобасы. Жалпы үкімет әкімдіктің осы арнайы аймақты салу бойынша ұсыныс қолдайды. Қазіргі таңда жобаны іске асыруға бағытталған жұмыс жүргізілуде. Жалпы бұл жоба Шымкент қаласының әлеуметтік экономикалық дамуына ғана емес, бүкіл ел экономикасының дамуына үлкен үлес қоса алатын әлеуеті бар. Сонымен қатар инвестицияларды тартуға жаңа жұмыс орындарын құруға мүмкіндік жасайды. Бұл жобаны қаржыландыруға ниет танытқандардың бірі кореялық компания басшысы Сонг Джебон. Біздің компания Шымкент Сити қалашығы аймағын дамытумен айналысады. Оның аумағы 60 гектарды құрайды. Жалпы мұнда тартылған инвестиция көлемі 900 миллион доллар. Мұнда көп қабатты үйлер, балабақшалар, мектеп, сауда үйі, коммерциялық және офистік нысандар салынады. Сондай ақ премьер-министр ұзақ жылдардан бері жұмысы тоқтап тұрған тігін және жіп иіру фабрикаларына барды. Оларды іске қосу және тоқыма кластерін одан әрі дамыту жобаларымен танысты. Кәсіпорынды биыл іске қосу жоспарланып отыр. Бұл 800-ге жуық жаңа жұмыс орнын ашу мен елімізде өңделген мақта көлемін екі есеге ұлғайтуды қамтамасыз етеді. Бүгінгі таңда бұл кәсіпорында 150-ге жуық адам жұмыс жасап жатыр. Иіру фабрикасының осы екі ай жұмыс ішінде 50 тоннадан астам мақта талшығы өңделіп, бүгінгі таңда 40 тоннадан астам иірім жіп өндіріліп отыр. Жұмыс сапары аясында премьер-министр Шымкент қаласындағы халықаралық әуежайда болып, сағатына 2000 жолаушы өткізетін жолаушылар терминалының жұмысымен танысты. Жоба қазан айында тапсырылады. Сондай-ақ үкімет басшысы Шымкент қалашығы реставрациялау және музейлендіру жобасын тексерді. Өңірдің туристік әлеуетін дамыту аясында салынып жатқан қасқасу туристік кешенінің жобасымен танысты. Жандыш Жұмабек, Катерина Попкова, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов, қорытынды жаңалықтар, Шымкент.